Бұл намаз, құрметті бауырлар, дініміздің тірегі. Дініміздің тірегі деп пайғамбарымыз айтқан. Бұл бізге берілген міндет емес, бізге берілген бұл құрмет, құрметті бауырлар. Алланың мейірімі сол бізге намазды берді. Бұдан асқан бізге ешқандай мейірімділік керек емес. Ал сол құлшылығымыздың қабыл болу үшін біз өзіміз соны махаббатпен орындауымыз керек. Махаббат болу керек. Анау жаңағы махаббаттан шығады. Анау бір қызды жақсы көрсең, күн түн демейсің ғой, суық демейсің, түн демейсің, ұйқыңды қиып, барыңды қиып, тіпті қалтаңда ақша болмаса да сол бар ақшаңа гүл алып барып тұрасың да жаңағы. Ұйқы қайда? Ертеңге не жолың ақша жоқ, бірақ сол ақшаңды жаратып тұрсың. Сөйткені сенің әлгі адамға деген махаббатың, сүйіспеншілігің сен іштеңеге кедергі болмай жатыр да. Сол сияқты біздің Құдайға деген махаббатымыз артатын болса, бізге еш нәрсе кедергі бола алмайды. Міне мына медресеміздің бітпей тұруы да сол біздің Құдайға деген махаббатымыздың көрінісі бауырлар. Егер біздің Құдайға деген махаббатымыз болғанда, мына медресе бір күн тұрмайтын еді бұлай қаңсырап. Бір күн тұрмайтын еді. Бұл медресенің осылай қаңырап ашылмай тұруы біздің Құдайға деген махаббатымыздың, Құдайға деген сүйіспеншілігіміздің көрінісі бауырлар. Мынау ұят, ұят мынау. Сондықтан ғалымдар айтады, Алланы таныған адамның дейді, Аллаху Акбар, Субханалла деп зікір айтпай жүрегі тұруы мүмкін емес деген. Ал енді біз Алланы танып тұрып, мешітке келіп тұрып, мына медресені көріп тұрып, бұған қол үшін созбауымыз, біз бұл Құдайды танығандығымыз емес. Міне Алла Тағала мынаны бізге осылай беріп қойды, әркім бір үлесін қоссын деп. Алла мұқтаж емес. Қазір бір адамның жүрегін бұрат, келетте басынан аяқ ақшасын тастай салады, істете салады. Біз жәрдем бере алмай қаламыз. Қажет болмай қалады. Ал енді Алла Субхана Тағала мынаны ұстап тұр қазір, ешкімнің көңіліне самай. Мына қарапайым сіздер мен біздер еңбек етсінші, мынаған азда болса үлес қоссыншы деп. Қазір Алла бір адамның жүрегіне салса түкте емес келеді, басқа ешкім қоспасын, мен ғана салам дейді, болды бітті. Алла Тағала біздің құлшылықтарымызды қабыл етсін иншалла.